Жеңіс мерекесі қарсаңында семейлік соғыс және еңбек ардагері Әбдіғали Қаймолдин президент жарлығымен халық қаһарманы атағына. Сонымен қатар айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз бен отан орденінің иегері атанды. 102 жастағы қарияға мәртебелі марапатты Абай облысының әкімі Нұрлан Ұранхай салтанатты түрде табыс етіп, айрықша құрмет көрсетті. Әбдіғали Қаймолдин 1921 жылы бұрынғы Абырал ауданында дүниеге келген. 20 жасында Сұрапыл соғыс қаттанып, 1941-1945 жылдары Сталинград, 1-ші Украина, 1-ші Беларусь және 3-ші Балтық майдандарында шайқасты. Қаһарман қария Қызыл жұлдыз, 1-ші дәрежелі Отан соғыс ордендерімен, жауынгерлік еңбегі үшін, Кенизбергті алғаны үшін, Германияны жеңген үшін медальдарымен марапатталған. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ыстық сәлемін жеткізіп, өзіңізді осы бостандығы және тәуелсіздігі жолындағы азаматтық және осы жауынгерлік ерлігіңіз үшін осы халық қаһарманы атағын табыстауға рұқсат етіңіз. Ардагердің құрметіне әскери оркестр өнер көрсетіп, Сұрапыл соғыс жылдарының әйгілі әндерінен үзінді орындады. Я Құдай оңдасын, қызыл қолдасын. Халқыма тыныштық берсін. Қаймолдин Әбдіғали ақсақалға президент жарлығымен халық қаһарманы атағы беріліп отыр. Ол біз үшін де бүкіл осы Абай елінің ардагерлеріне жасалған ерекше құрмет деп ойлаймын. Облыс әкімі соғыс ардагері Екатерина Краснянская мен тыл ардагері Әбдуәли Имахановтың үйіне де барып құрмет көрсетті. Жеңіс күні қарсаңында Абай облысындағы көзі тірі 12 майдангерге 1,5 миллион теңгенің сертификаты тапсырылды. Семейден Азамат Қасым Берік Жобалайұлы, Хабар 24.